Қайырлы күн баршаңызға. Тоқыма сыр арнасына қош келдіңіздер. Мен Айгүл Нұрпейіс қызы. Бүгін сіздерге мынандай етік тәріздес шұлық тоқудың үлгісін көрсетемін. Бұл шұлық 36-37 размерге тоқылған. Шұлықтың тоқылуы мына қонышынан бастап тоқылып, мынандай узормен сегіздік тәріздес узор. Мен қазір сіздерге тоқыма барысында көрсететін боламын. Осы қонышынан бастап тоқылып, кейін жандарынан білмектер алып, былай жанын тоқимыз дағы, одан кейін алдын тоқып, одан кейін қайтадан мына жерден білмектер алып, былай жанын тоқып, кейін табанын тоқып, мына жермен бітіреміз. Бізде тігеміз, мына жерін ғана тігеміз. Мына жерді қосамыз, мына жерін тігеміз. Және бұл шұлықтың бір басқа шұлықтардан өзгешелігі, бұл етік тәріздес шұлық болғандықтан мына түймелердің бәрі ашылады. Деп ашылады. Мына жерден түймелер шығарамыз. Мен мынандай жасыл түйме тақтым. Өйткені мынау бетімен табаны менде жасыл жіп болғандықтан осындай жасыл түйме тағып әдемілеп қойдым. Бұл шұлықты тоқу үшін бізге әдеттегідей бізді сіздер екі ұзын бізбен тоқысаңыздар болады. Қонышын немесе шұлық тоқитын екі ұзын тоқысаңыздар болады. Мен біркелкі мынандай айналма бізбен тоқимын. Қайшы, артық жіптерді қиятын. Және мынандай қосымша біз керек болады. Ол бізде мына жерде сегіздік тәріздес үш ілмектерден айқастырып отырамыз. Және күршекпіз өздерін қосамыз. Сол үшін ғана қажет болады бізге. Енді жіпке келетін болсақ, менде жіп әдеттегідей Кавказ жібі, екі қабатты Кавказ жібі. Бірі жасыл, бірі ақ. Мен үнемі ашық жіптерден тоқимын. Өйткені сіздерге узор және бұйымның тоқылуы көрнекті болып, әдемі түсінікті болып, әдемі көріну үшін. Ендеше бастайық. Біз қазір бізімізге 24 ілмек іліп аламыз. 24 ілмек іліп аламызды мынадан бастап тоқимыз. Менде негізгі жіп ақ жіп. Жасыл жіп мен екі ақ жерде қолданған. Шұлықтың бетінде және табанын. Енді осы 24 ілмегімізді 3 қатар 10 ілмектермен тоқып аламыз. 3 рет тоқып аламыз. 3 қатар. Соңғы ілмекті 10-ды 10-нан тоқимыз. Біз әдетте соңғы ілмекті теріс тоқитымыз. Ол мына шұлығымыздың нежері бетіп әдем боп, ернеуі жиылып тұру үшін әдеттегден басқалауып тоқимыз. Енді біз мына жіпімізді бетіп жанынан алып отырамыз. Жанына жүйіріп отырамыз. Өстіп, арғарай тоқимызды. Бұл бізде шұлығымыздың бас жағы. Ал мына соңынан келгенде әдеттегідей соңғы ілмекті терісінен тоқимыз. Біз үш қатар тоқып алдық. Енді мына түймеліктерді тоқимыз. Түймеліктерді тоқу үшін біз үш ілмекті тоқып аламыз. Бір, екі, үш ілмекті тоқып алып, іліп аламызда екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Бір түймелік. Енді жеті ілмекті 10 ілмектермен тоқып аламыз. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Жеті ілмекті тоқып алдық. Енді екінші ілмекті тағы да осылай іліп алып, екеуден біреу тоқып,
Әрғарай тағы жетілмек тоқымыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жетілмек тоқылық. 4, 6, 7. Жетілмек тоқылық. Енді тағы да бірмек тілі бап, екілмектен бірмек тоқымыз. Енді соңғы нежеріміз, нежері 4 мек болады. 1, 2, 3, 4. Соңғы білмек терс тоқылады. Енді терсінен тоқыққанда да тұрады өстіп, оның білмектермен тоқымыз. Әлмегімізді бетіп айқастырмай бұлайынан бетіп тоқымыз. Ішінен алып тоқымыз. Сол кезде бізде түйме пайда болады. Өстіп тағы да екі қатар тоқып шығамыз. Біз түймелік төрт тоқып алдық. Үш түймелік. Енді ұзорт тоқымыз. Ұзорт тоқу үшін 24 ілмекті бөліміз. 2, 7, 4-тен 10 ілмектер рельефтің ұзор. Одан кейін ұзордың 2 шетінде 2-ден 4 терс ілмек бар. Мұнда 2, мұнда 2. Және мұна ұзорымыз 12 ілмектен тоқылады. Енді тоқымыз. 1, 2, 3, 4. 4 ілмек, 2 терс ілмек, ұзордың 2 шетінде. Енді 12, 10 ілмектер. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 10 ілмек. Тағы да 2 терс ілмек. Және 4, 10 ілмек. Енді терісінен тоққанда ілмектеріміз қалай қарап тұр, солай тоқымыз. Және алдыңғы және соңғы 4 ілмек оңынан тоқыла береді. Және 2 ілмек өстіп оң теріс тоқыла береді. Теріс жағынан тоқып алдық, енді ұзорды айқастырамыз. Ол үшін 4 ілмек оңынан тоқыла береді. 4 ілмек, және мұнай 2 ілмек. Бұлар ұшқанда өз көрсі тоқыла береді, мұна жағда, мұна жағда. Енді мұна айқастырамыз ұзорды. Ол үшін мұна қосымша бізімізге 3 ілмекті әліп аламыз. Әліп алып, тоқманың, әліп алдық, тоқманың оң жағында қалдырамызды 3 ілмекті тоқыла аламыз. Ілмекті тоқып алып, ілмекті қайтадан бізімізге алып тоқимыз. 8-тік тәрістес, тек кішкене басқадай айқасқанда, басқадай айқасады. Айырмашылығы солғаны. Енді мұна ілмекті тағы да әліп аламыз. Ілмекті әліп аламызда енді тоқманың артына жібереміз. Тоқманың артына жіберіп, ілмекті тоқып аламыз. Ілмекті тоқып алдық. Енді ілмекті қайтадан бізімізге іліп алып, алдыңғы тоққанымыздай осы жөн тағы да тоқып аламыз. Екі, үш, екі терс ілмек, одан кейін төрт оң ілмек. Осылай айқасты. Енді өстіп өз бетімізше, жетті өз бетімізше осылай жет қатар тоқимыз. Терсінен тоққанда,
4-тінмек терсте оңынан тоқыла береді. Екі терсінмек оңынан тоқылады. Ортада 12-тінмек терсінен тоқылады. Өстіп 7 рет тоқымыз. Біз 7 рет тоқып алдық. Енді тағы да айқастырамыз. Төрт оңынмек, екі терсінмек, енді үшінмекті тағы да қосымша біз келіп алып, оны тоқманың арт жағына қарай жібереміз. Артына жіберіп, үшінмекті тоқып аламыз. Үшілмекті айқастырып алдық. Алты үлмекті. Енді мұна алты үлмекті айқастырамыз. Ол үшін бір, екі, үш үлмек. Үшілмекті алып, оны тоқманың оң жағында қалдырып, үшілмекті тоқы аламыз. Үшілмекті тоқы аламызды, үшілмекімізді қайтадан сол бізге, сол жақтағы бізге. Әліп, енді осы үшілмекті тағы да тоқыламыз. Екі терсінмек, одан кейін төрт оңынмек. Үшін, төрттеу. Енді терсінен тұра осылай, жаңа алдында тоққандай, тағы да жеті қатар өз өтінші тоқыламыз. Жеті қатар тағы да тоқып алдық. Енді ұзорды тоқымыз. Ол үшінімді үшінмекті тағы да қосымша бізімізге әліп аламыз тағы. Бұл үшеуін енді тоқманың оң жағында қалдырамыз. Оң жағында қалдырып, үшінмекті тоқып алып, одан кейін үшінмекті тоқымыз. Енді мұна жақтағы алты үлмекті айқастырамыз ол үшін. Үш үлмекті тағы да қосымша бізге әліп алып, оны енді тоқыманың артында қалдырамыз. Тез жағына жібереміз. Тоқыманың артына жіберіп, үш үлмекті тоқып аламыз тағы. Кейін үш үлмекті тоқымыз қайта. Терсінмек, төрт оңынмек. Өстіп тағы да өз бетімізше жеті қатар тоқымыз. Тағы да жеті қатар тоқып алдық, енді зорымызды айқастырамыз. Сол үшін тағы да үшілмек күліп аламыз тағы. Тоқманың артына қарай жібереміз. Әжіберіп, үшілмекті тоқып аламыз. Үшілмекті тоқып, қайтадан үшілмекімізді тоқымыз. Жіпімізді әр уақытта бетіп алдыға қарай қайырып отырамыз. Тоқып аламыз. Үшілмекімізді тоқып алдық. Енді жақтағы алты үлмекті айқастырамыз. Ол үшін тағы да үшілмекті алып. Енді керісінше бұларды тоқманың алдында қалдырамыз. Үшілмекті тоқманың алдында қалдырып, үшеуін тоқып алып, үшілмекті сол жақтағы бізімізге алып қайтадан.
Аламыз. Одан кейін екі терістемек. Төрт домымек. Соңғы мегалымнан тоқылап, ол бізде қонышымыздың бас жағы. Міне, өстіп, осындай ұзыр тоқып жатырмыз. Бізде мен қарап тұрсаңыздарына үш үлмек бір жол сұртында қалып отырады. Одан кейін екінші жол ішінде қалып отырады. Но алқы үлмек міне енді сұртына түсті. Енді келесі тоққанда ішіне түсіді. Но алқы үлмек ішке түсіді. Сонда біз мұна үлмектерді әрқалай айқастырып отырып арқылы мұна алқы үлмекті ұзордың біз бетінен әкеле жатырмыз бетінде. Бедерлі боп, әдем боп, науызордың кеде жатқаны, нау алып білмек. Алып білмек астында. Шағында қалып отыратты алып білмек. Алты білмек сұртында бедерлі боп түсіп отыратты ұзор. Көлемді етікте әдемі көрінеді. Енді өстіп өз бетімізше тағы жеті қатар тоқып аламыз. Еміз тағы да жеті қатар тоқып алдық. Енді ұзорды тоқимыз. Енді бізде алты ілмегіміз мына жерде жаңа сыртына қараған, енді ішіне қарайды. Мына секілді. Ол үшін мына үш ілмекті іліп аламыз да қосымша бізге тоқыманың оң жағында қалдырып үш ілмекті тоқып алып. Қайтадан сол жақтағы бізге алып жіберіп тоқып аламыз. Алдыңғы үш алты ілмекті айқастырып алдық. Енді мына алты ілмекті айқастырамыз. Енді жаңа біз үш ілмекті тоқманың мына алдында қалдырсақ, енді керісінше тоқманың артына қарай жібереміз, теріс жағына қарай жіберіп үш ілмекті тоқып, одан кейін үш ілмекті қайтадан бізімізге алып тоқып аламыз. Сонда ұзорды қарасаңыздар, алты ілмек осылай үстімен кете береді ұзордың. Ал мына алты ілмек бірде шетіне шығып отырады, бірде ортасында қалып отырады. Өстіп кезектесіп отырады. Енді осылайша өз бетімізше, өзімізге керегінше қонышты тоқимыз. Мен қонышты өзіме керегінше тоқып алдым. Енді сіздерде өздеріңізге керегінше қандай размерге тоқисыздар, сондай ұзындықта тоқу аласыздар. Одан кейін енді мына жерде жаңағы түймелік шығарғандағы секілді басынан да түйме тігу үшін енді 8 қатар немесе 4 жол, мынандай жолдан төртеу 10 қатарлармен тоқып шығамыз. Мен 4 қатар тоқып алдым. Енді ілмектерді жабамыз. Ол үшін бірінші ілмекті тоқымай алып, екінші ілмегімізді тоқып, бірінші ілмекті екінші ілмектің үстінен асырып отырамыз. Тоқып аламыз, асырамыз бірінші ілмекті. Тоқып аламыз, асырамыз. Осылай жабуымыздың себебі созылып кетпейді. Шеті созылып кетпейді. Сол үшін өстіп жабамыз аяғына дейін. Әдемі түседі. Өріліп түседі. Ілмектерді жаптық. Енді мына жерден 38 ілмек іліп аламыз. Ол үшін біз мына түймеліктің
Жүмелік. Жүмелікті қалтырамыз не жерден? Не жерден үлмек алмаймыз? Не жерден бастап 38 үлмек кіліп аламыз? Әр бір жарты үлмектен. Не? Не жерді қалтырамыз? Одан бастап. Әр бір жарты үлмектен 38 үлмек кіліп аламыз? 2, 3, 4, 4 деп бослай. Енді осы 38 үлмекті 10 қатар тоқып аламыз 10 үлмектермен. Ол не жері? Әскеміздің не жері? Немесе 5 жол. Немен 10 қатар немесе 5 жол тоқып алдым. Енді шолақтың алдын тоқимыз. Алдын тоқимыз. Алды бізде 12 үлмек. Ол үшін біз мына жерден 6 үлмекті тоқмай қалдырып кетеміз. Егер сіздер ұзын бізбен тоқып отырсаңыздар, мынаны жәнегіндей қосымша бізге немесе түйреушікке ала тұрсаңыздар болады. Мен айналма өзімен тоққандықтан менің бәрі айналма бізде тұра береді. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 үлмекті алып, енді жасыл жіпті қосамыз. Жасыл жіпті қосып, 12 үлмек жасыл жіппен тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Енді мұна қалған 20 үлмек бұнда, ол 20 үлмекті тұра береді, енді осы 12 үлмекті тек 10 қатарлармен 22 қатар тоқып шығамыз. Ой, 22 жол тоқып шығамыз, ол дегеніміз 44 қатар, 44 рет. Соңғы мұна 2 жолға қалған кезде 1 үлмектен қысқартамыз. Сонда бізде ортада мен жерде 10 үлмек қалады. Мен алдын 22 қатар тоқып алдым. Ай, 22 жол 44 қатар тоқып алдым. Енді мен 2 шетінен 1-1 үлмектен қысқартамын. 1-ші үлмекті тоқымай алып, 2 үлмектен 1-еу. 2-3 үлмек алғанда 2-ші қысқартып, 1-еу. Енді тер шағынан тағыр қатар тоқып шығамыз. Бұл 23 қатар, немесе 23 жол, немесе 46 қатар. Енді жасыл жіптің әзірше қажеті жоқ, сондықтан осы жерден қиямыз. Енді ары қарай мына жерлерден үлмектер аламыз. Ол үшін мына 6 үлмегімізді мына бізімізге де тұрамыз сол жақтағы бізге. Енді алып, бұны ары қарай тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, жаңа қалып қойған үлмегіміз. Енді мына шеттен 23 үлмек іліп аламыз. Екі шетінен 23 үлмектен алдым. Ортада 10 үлмек, 6 үлмек, не жерде 20 үлмек қалған. Сонымен қазір бізімізде 82 үлмек бар. Енді осы 82 үлмекті өз бетімізше 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 қатар, немесе 6 жол тоқып шығамыз. 10 үлмектермен релефтің зор. Біз 6 жол тоқып алдық. Енді ақ жіпті үземіз. Бұл ақ жіптің бізге керек жоқ, бірақ енді кішкене ұзынырақ қып қиып аламыз. Үйткені біз мұна жерін қосамыз, ол мұна жер. Ол шолғымыздың мұна жер. Сол үшін біз ақ жіпті кішкене көбірек аламыз.
Мен 29 ілмекті мына біздің екінші жағына өткізіп алдым. Енді табанды тоқимыз. Табан бізде 10 ілмек. Табанды біз бірден 10 ілмектен тоқмаймыз. Мынандай мынау секілді бүйтіп сүйір болып түсу үшін бірінші 6 ілмектен тоқып, екі шетінен 2 ілмектен қалдырып, кейін бір ілмектен көбейтіп отыру арқылы тоқимыз. Табан 10 ілмек. 10 ілмек, енді осының 2 ілмегін алып қоямыз. Алып қоямыздағы жасыл жібімізбен, бізде табанмен беті жасыл жіп. Сондықтан жасыл жіпті қосып, 6 ілмекті тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ілмекті тоқыдық. Енді терісінен қайтадан осы 6 ілмекті тоқып, шеттегі 1 ілмекті қосып аламыз. 2, 3, 4, 5, 6, енді 7-шіні қосып аламыз. Енді оңынан тоққанда тағы да екінші бетінен тағы бір ілмекті қосып алып 8 ілмекті қоямыз қазір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, мен 8-ші ілмек. 8 ілмек. Енді 9 ілмекті қоямыз қазір. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ілмек. Тоқылдық. Енді 10 ілмек тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ілмекті қосып алдық. Міне бізде табан 10 ілмек болды. Табан 10 ілмек болды. Енді әдеттегідей табанды екі шетін қысқартып, табанды шығарып тоқимыз. Ол үшін менде мына айналма біз болғандықтан мен кішкене мына жерде біздерді ілмектерді бүйтіп жақындатып аламын. Да, енді тек 10 ілмектермен осы 10 ілмегіміз ғана тоқылады. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-ші ілмекті сол жағынан тоққанда жанындағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен біреу қоп, оңынан тоқимыз. 10 ілмекпен тоқимыз. Ал оңынан тоққанда керісінше соңғы ілмекті терісінен тоқимыз. Соңғы ілмек 10-шы жандағы ілмекпен қосып, терісінен екен бір алып тоқимыз. Өстіп, өз бетімізше бізде мынау қысқа жағы, мына жақ, қысқа жақ, қысқа жағымыз мына жақ. Енді осы жақтағы барлық ілмектер жабылғанға дейін тоқимыз. Мына жақтан барлық ілмек жабылады да, мына жерде 14 ілмек қалады әдетте. Соғымға дейін өз бетінші табанды тоқымыз. Мен табанды тоқып алдым. Енді мұна шетте 14 ілмек қалды. 14 ілмектің неге қалған мен түсіндіре кетейін бағана. Біз мына жерден қонышты бітіріп, мына шетін тоққанда 38 ілмек алғанбыз. 38 ілмек алдықтан мына жерден 6 ілмекті тоқымай кеттік, қалдырып кеттік. Одан кейін бетін 12 ілмектен тоқыдық та, мына жерде 20 ілмек қалған. Мына сол 20 ілмек. Оның 14 қалу себебі біз мына табанымыз бетіп түсу үшін, біркелкі болып түсу үшін мына 6 ілмекті қосып алдық қой, сонда бізде 29 ілмек болған. Содан біз мына 20 ілмектен 6 ілмекті алдық. Алдық та 14 ілмек қалды.
Енді осы 14 мектің 10 мегін қалдырамызды, 4 мекті екке бөлеміз. Екке бөліп аламыз дағы, тағы да табанмен жалғастырып тоқимыз. Міне, ол үшін, міне, біз 10 мекті қалдырдық дағы, 2-2-ден 2 шетіне бөліп алдық. Енді осыны табанға жалғастырып тоқимыз. Тағы қысқартып. Үстіп табанмен жалғап тоқимыз. Табанмен жалғап тоқып алдық. Бізде 10 мек қалды. 2, 4, 6, 8, 10 мек. Мына табан 10 мегіміз бар. Енді осын бізді осылай қойып, осы мектерді жабамыз. Бұлай жабамыз. Күшіппізмен екеуінен біреу алып, нәлімекті мұнда әліп, одан кейін үшілмектен бірілмек шығарып, осылай жабамыз. Осылай жауып бітірдік. Кейін артық жіпті күршіппізбен ішіне қарай қайырдық. Енді мына жерін қосамыз. Мына жерін қосамыз, ол шұлығымыздың мына жері. Бұны қосу үшін шұлықты теріс аударып, жаңа біз жіпті кішкене көбірек қалдырдық. Сонымен мына ішке қарап тұрған жартылмектерден тоқып аламыз. Мынау жартылмек, мына жартылмек екеуінен бүйтіп тоқып жабамыз. Екеуінен бүлмек аламыз да, кейін тағы бүлмекпен бүлмек қып тоқып жабамыз. Немесе инемен тоқып тіп жапса да болады. Мен көбінде күшіппізбен тоқимын да, осындай қосқан жерлерді. Сондықтан маған осылай ыңғайлырақ. Енді сіздер өз ыңғайларыңызға қарай қосып тоқып алсаңыздар болады. Сонда бір мек қалды. Осылай қосып алдық. Ішінен осылай көрінеді. Мына жіппен қосып байлап, кейін нелерге бүйтіп, мектерден өткізіп, артық жіптерді жасырамыз. Осылай жасырып, артығын кіріп тастаймыз. Сыртына мұндай болады. Сыртына мұндай болып тоқылды. Қараңыздар. Білінбейді. Не бар екені? Тігіс бар екені? Нәтиптердің бәрін ішіне қарай қайырып, артығын кіріп тастаймыз. Нежерге тағы да мұна секілді түйме дегеніміз. Өстіп әдемі тағы да бір шұлықтың екінші барын тоқтық. Енді бұл жерде бұл бес-бізбен тоқылатын шұлық емес, сондықтан шейті бар, түймелері бар деген секілді, сон оңын солын келтіріп тоқыңыздар тоққанда. Мысалы, мұна сол жағынан біз тоқылық. Сол жағынан тоққанда түймелікті шығарып, кейін тоқып алдық та,
Adam ne 138 megawatt napasından 6 mik amek tokmaya gidip nana tokuduk. Al endi mana oncağın tokunda biz kersinçe mine. Maran mana jerden 20 mik tokmaya gidip 20 mik tokmaya gittik de odan keyin mine 12 mik tokup 6 mik tokmaya gittik. Айтпай, егер де үйтіп, аяқтарыңызға дәлдеп, немесе манекенге дәлдеп, бүйтіп қарап отырмасаңыздар, ол екеуінде бір жақ не оң, не солғып тоқып қойларыңыз мүмкін. Сондықтан, осы жеріне келгенде, кішкене абай болыңыздар. Содан кейін, алты, міне қараңыздар, нежде, мынау түймеліктері бар жағынан ілмек алынбайды. Ол үйткені мұнан түйме нететін, түйме тағатын манжеттің үстінен түседі. Бұлай. Сол үшін мен жерден ілмек алынбайды. Не? Мұна жағынан алына беретті, аяғына дейін. Бұдан алынбайды. Содан кейін алты ілмекті де осы түймелік жақтан тоқмай кетесіздер. Енді бұл жерде алтын мек, жетін мек дегеннің несі сіздердің жіптеріңізге байланысты. Егер жіңішке болса жіп, онда 8-9 ілмек қалдырасыздар нежерден. Нежерден. Егер өте қалың болса, онда 5-10 қалдырсаңыздар көп. Менде бұл екі қабатты жіп болғандықтан маған 6 ілмек. Енді бүйтіп қарағанда бұлай тура болды. Не. Түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Егер де мынау узор сіздерге кішкене қиынырақ болып отса, онда мына екі шетін кішкене 6 ілмек рельефный қылып, мына екі терісті терісінен ала беріп, мына 8-тік тоқсаңыздар болады, немесе каса дейміз ғой, 9 ілмектен тоқылатын. Соны тоқысаңыздар болады, немесе 6 ілмек, 6 айқастыруды тоқысаңыздар болады. Енді ол өз нелеріңізге, талғамдарыңызға байланысты. Маған узор өте ұнады, өйткені кішкене бедерлі, қонышы әдемі болып тұрады екен. Енді сіздер ақ жіптен емес, басқа қара жіптен, қызыл жіпті қосып, осылай тоқсаңыздар болады. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Лайк басып, арнаға тіркеле отырыңыздар. Сау саламатта болыңыздар.